Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 5-9 қазан аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаевтың төрағалығымен білім және ғылым вице-министрінің Академиялық адалдық лигасы саналы ұрпақ жобалық кеңсесі өкілдерінің қатысуымен агенттік жанындағы ғылыми сарапшылар кеңесінің алғашқы отырысы өтті. Агенттіктің жаңа консультативті кеңесші алаңы Ұлыбританиядағы қазақстандық PG қауымдастығының және әлемнің басқа да жетекші оқу орындарының 100-ден астам жас ғалымдарының басын біріктірді. Ол дамыған мемлекеттердің жемқорлыққа қарсы халықаралық стандарттарын қолдану практикасын зерделеуге және оны елімізде іске асыруға жәрдемдесетін болады. Шараға онлайн қатысушылар жекелеген бағыттардағы жемқорлық тәуекелдерін жою бойынша ұсыныстар берді. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаевтың Өзбекстанның Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігінің басшысымен онлайн кеңес өтті. Кездесу барысында қазақстандық ведомство басшысы жемқорлыққа қарсы тиімді саясатты жүргізу тәсілдерімен бөлісіп, Өзбекстан тарапы Қазақстаннан консультациялық және практикалық қолдауға мүдделігін білдірді. Тараптар ниет хаттамасымен және алдағы екі жақты ұзақ мерзімді стратегиялық әріптестік туралы келісімге келді. 9 қазанда Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысы Алматы облысына жұмыс сапарымен барып, блогерлермен, бизнес қоғамдастықпен, қоғам және бұқаралық ақпарат құралы өкілдерімен кездесті. Сондай-ақ облыс әкімі Амандық Баталовпен бірге Ильяшан Сүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің студенттері үйіне, Опен Талдықорған сервистік әкімдігі мен жаңа облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына барып, Іле ауданы Өтеген Батыр кентіндегі оңтүстік аймақ бойынша ауданаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл басқармасының ресми ашылуына қатысты. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Нұрсұлтан және Алматы қалаларының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша аумақтық департамент басшыларына тиісті тапсырмалар берді. Сондай-ақ Ақмола облысындағы антикурорт алғанда облыс әкімі Ермек Маржықпаев азаматтарды қабылдап, онда жер және инфрақұрылым мәселелері қаралды. Осы аптада мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды. Заңмен 3 кодекске 7 заңға түзетулер енгізді. Осыған орай төрағаның бірінші орынбасары Олжас Бектен Орталық коммуникациялар орталығындағы брифингке қатысып, мемлекеттік қызметшілерге құнды сыйлықтар беруге тыйым салу, квазимемлекеттік сектор ұйымдарында жемқорлыққа қарсы комплайенс қызметтер институтын енгізу және тағы басқа түзетулер бойынша түсініктемелер берді. Агенттік алаңында Антикор Лайф жобасының аясында агенттіктің қоғамдық кеңесінің төрағасы Игорь Роговтың, құқық қорғау академиясының қызметкері Нұрғали Рахымовтың, адал білім жобалық кеңсесі жетекшісінің орынбасары Нұрлан Баймурзаевтың қатысуымен онлайн сұхбаттар өтті. Антикор Ньюс жобасының аясында сыбайлас жемқорлықпен күресудің заңнамалық базасын жетілдіру туралы әкімшілік құқықтық департамент директор Айгүл Базарбаева мен қалалық ақпараттық ағарту штабының жетекшісі Сәдібек Түгелдің, нормативті құқықтық жобаларына жемқорлыққа қарсы ғылыми сараптама туралы парасаттылық департаментінің директоры Ғанижан Асанұлының, Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымқайыр Мұтановтың және мемлекет және құқық ғылыми зерттеу орталығының бас директоры Сұлтан Әлімжановтың қатысуымен онлайн брифингтер өтті. Жалпы барлық аумақтық департаменттерде 140 бір сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 148 тікелей эфир өтті. Агенттіктің Алматы, Батыс Қазақстан, Түркістан облыстарындағы департаменттері жол активтерінің ұлттық сапа орталығы мен сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңселерімен бірлесіп, қалаудың көшелері мен маңызды жол тораптарының сапасына мониторинг жүргізді. Қарағанды және Павлодар облыстарында сапалы жолға арналған арнайы жиналыстар, солтүстік Қазақстанда брифинг өткізілді. Осы аптада Атырау облысының Исатай және Құрманғазы аудандарында, Алматы облысының Ескелді ауданында азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсетуге арналған сервистік үлгідегі әкімдіктер ашылды. Агенттік бизнес пен инвестицияны қорғауға арналған PBI жобасының аясында қарқынды жұмыстар жүргізуде. Агенттіктің Нұр-Сұлтан қаласы мен Қарағанды облысындағы аумақтық департаменттерінде инвестициялық жобаларды жемқорлыққа қарсы сүйемелдеу туралы келісімдерге қол қойылды. Түркістан облысында бизнесті және инвестицияны қорғау форумы өтті. Ал Павлодар және Шығыс Қазақстан облыстарында агенттіктің тікелей араласуы мен кәсіпкерлердің құқығы қорғалды. Қазіргі таңда офис отандық және шетелдік инвестордың жалпы сомасы 12 триллион теңге болатын 500-ден аса жобасына жемқорлыққа қарсы қолдау көрсетуде. Таяуда агенттік жанынан сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің ардагерлер кеңесі қоғамдық бірлестігі құрылды. Қазіргі таңда кеңестің барлық аумақтарда филиалдары ашылды. Осы аптада бірлестіктің Алматы, Шымкент қалалары мен Ақмола, Батыс Қазақстан, Жамбыл, Павлодар, Қостанай, Қызылорда облыстарында құрылтай жиналыстары мен конференциялар өтті. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 272 тікелей эфир өткізіліп, 115 мыңға жуық адам қамтылды. 6 кездесу ұйымдастырылып, 42 түсіндіру видеоролик жарияланды. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 5-9 қазан аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.